Құрбандық мәселесі. Біріншіден, кімде кім құрбандық қылуға жарайтын болса, жағдайы болатын болса, құрбандық қылу ол сүннеттен. Және құрбандық қылуды ниет еткен адам болатын болса, осы күннен бастап құрбандықты сойғанға шейін шашына, тырнақтарына, мұртына тимегені жақсы. Нәби саллаллаху алейхи вассалам, имам Ахмад және басқа ғалымдар шығарған хадисте, егер Зүлхиджаның 10-ы кірсе, сендердің біреулерің құрбандық соймақшы болатын болса, шашына және тырнақтарына тимесін дейді. Шашына және тырнақтарына тимесін. Қашанға шейін? Зүлхиджаның 10-ы біткенге шейін ба? Айт оқып болғанға шейін ба? Жоқ. Өзі құрбандық қылып болғанға шейін. Шашына, сақалына айтпай та болады, себебі сақал әдетте тимейді. Мұсылман ер кісі сақалына тимейді. Мұртына, шашына, тырнақтарына тимейді сол күндерде. Сойып болғанға шейін. Бірақ бұл үкім соятын адамның жан иесіне қатысы жоқ. Мысалы, әйелі, ұлдары, қыздарына қатысы жоқ. Соятын адам, үй басы, үйде союды ниет еткен адам ғана осы нәрселерден сақталады. Бұл бір мәселе. Және бір мәселе, бір адам осы жерде алып қойған болсашы, яғни білмей осы күндерде Аллахқа тәубе қылу керек. Білмесе, ар жағына ұстайды, яғни тимейді. Бір түрі бұл Нәби саллаллаху алейхи вассаламның мынау тыйым салғанына қарсы келеді, Аллахқа тәубе қылу. Және бір мәселе, құрбандықты сою қай уақыттан басталады десе, құрбандықты сою имам намазды бітіргеннен кейін басталады. Қай намаз? Айт намазы. Сол үшін Нәби саллаллаху алейхи вассаламның уақытында Нәби саллаллаху алейхи вассалам айтады, кімде кім соймақшы болатын болса, намаздан кейін сойсын дейді. Сонда сахабалардың бірі, я Расулаллах, мен сойып қойып едім, яғни адамдар асығып менікін ертерек жесін деп та адамдар. Мен сойып қойып едім десе, шатука шатулахм дейді, сенің намаздан бұрын сойған, яғни сойған қойың жеу үшін сойылған қойдай болды дейді. Демек, ол намаздан кейін болу керек. Айт, құрбан айтының намазы оқылғаннан кейін сойса болады. Содан басталады. Қашанға шейін? Айт күні 10-шы Зүлхиджа, 11-ші Зүлхиджа, 12-ші Зүлхиджа, 13-ші Зүлхиджаның күн батқанға шейін айям ташриқ, солардың бәрінде сойса бола береді. Сол күндердің айт күні және одан кейін 3 күн, 3-ші күннің күн батқанға шейін сойса бола береді. Сол күндердің қай бірінде сойса да бола береді иншалла. А сойылатын нәрсе қой, сиыр, түйе. Қойға келетін болсақ, ол 6 айдан, 6 ай және асқан болу керек. Егер теке ешкі соймақшы болатын болса, 1 жастан асқан болу керек бір семьяға. Бір семья дегеніміз қазаны бір. Бір семья деген бір фамилия, бір тек иелері емес, қазаны бір болған дейді ғалымдар. Қазаны бір болған бір семья болатын болса, ол жерде 2-3 ағайыны болуы мүмкін. Соларға бір қой. Сиыр түйеге келетін болсақ, 7 адам бір түйеге, 7 адам бір сиырға серік болса болады. 7 адам, 7 семья десек те қателеспейміз иншалла. Бір түйеге немесе бір сиырға серік болып сойса бола береді. Жалпы осы мәселелерді бір еске алып өтейін деген едім. Аллаху алам.